Саламатсыздар ма, құрметті менің каналымның тұрақты көрермендері мен қонақтары. Өткен сабақта уәде еткенімдей, мен бүгін сіздерге орыс тілі туралы сабақ өткізгім келеді. Нақтырақ айтсақ, бір оқушымның сұрағы ехать пен поехаттың по қосылғандағы етістіктің айырмашылығы қандай? Мысалы үшін, по дегенде мен өткенде түсіндіргенмін, ехать деген сөзді біз қандай мағынада қолданамыз? Мысалы үшін, мы ехали 2 часа. Яғни біз 2 сағат бойы жолда жүрдік деген сөз. Ал поехали деген, поехали в город деп айтуға болады, кеттік қалаға барып келейік деген сөз. Немесе ехали, сосын ездили деген сөз бар. Ездили, ездила, ездил деп кім айтып тұр, соған байланысты оның окончаниясы өзгере береді. Егер ездили немесе ездила болса, ол біздің қандай да бір жерге әлсін, жиі барып тұрғанымызды білдіреді. Мысалы үшін, когда наша бабушка была жива, мы часто ездили в деревню. Біздің әжеміздің тірі кезінде біз ауылға үнемі барып тұратын едік деген сөз. Ездили, барып тұратын едік. Қандай да бір жиілікпен қайталанып отыратын іс-әрекетті айтқанда, именно баруға қатысты, сонда пайдаланады. Ал ехали деген әлі іс-әрекет біткен жоқ, әлі болып жатқанда білдіріп тұр. Жаймен айттым, мы ехали 2 часа. Біз 2 сағат бойы жолда жүрдік деген сөз. Келесі, по дегеніміз сонымен қатар тағы да адамның жай күйін, оның хал ахуалының өзгергенін білдіреді. Мысалы үшін, оның беті көгерді, беті қызарды, немесе ақбоз шүберектей болды деп айтамыз ғой біз. Сол сөздердің бәрін по деген приставканың көмегімен береміз. Мысалы үшін, он побледнел от страха. Ол қорқыныштан беті ағарып кетті деген сөз. Он побледнел дедік, побледнел. Она покраснела со стыда. Она, яғни қыз бала, она покраснела со стыда. Ол ұялғаннан қызарып кетті деген сөз. Адамның жай күйі қандай да бір нәтижені беріп тұр. Жаңағы бірінші сөйлемде адамның қорқыныштан бетінің бозарып кеткенін көрсек, енді екінші сөйлемде біз адамның ұялғаннан бетінің қызарғанын көріп отырмыз. Келесі, она посинела от зависти. Ол қызғаныштан көгеріп кетті. Посинела деп айтамыз. Немесе, тағы да бір сөйлем, жаңа айттым ғой, адамның жай күйін, ахуалын білдіреді, нәтижені қандай да бір результатты білдіреді. Мысалы үшін, я вчера встретила своего соклассника. Мен кеше өзімнің сыныптасымды көрдім. Мы не виделись долго. Біз көп уақыт бойы көріскен жоқ едік. Он так поправился, ол сондай толып кеткен деген сөз. Поправляться, толып кету. Конечно, потолстел деген сөз бар, бірақ та ол грубо. Он потолстел, ол толып кеткен, она потолстела, ол толып кеткен, әйел адам яғни. Они потолстели, олар семіріп кеткен, толып емес, семіріп кеткен деген грубый түрі. Ал оның кішкене жұмсақтап айтқандағы мәдениетті түрі поправляться. Он так поправился, ол өте толып кеткен. Она поправилась, ол толып кеткен. Поправляцияның тағы бір мағынасы ауырып жатқан адамның тәуір болуын тоже поправляция деп айтады. Келесі, тағы да қандай сөйлем келтіруге болады. Несколько дней назад я встретила свою соклассницу. Бірнеше күн бұрын мен өзің класстас қызымды көрдім деген сөз, соклассница. Она очень похорошела. Ол өте құлпырып өзгеріп кеткен деген сөз. Похорошела. Тағы да по деп айтып тұрмыз. Похорошела. Яғни өзгеріп жақсы болып кету похорошела деп айтады. Ер адам болса похорошел болады. Көп адамдар болса они похорошели болады. Она похорошела. По туралы сабақ осымен қысқаша сіздерге түсіндіргенде осылай. Енді менің айтайын дегенім, бұдан былай мен орыс тіліндегі сабақтарымды, YouTube-тегі тегін сабақтарымды тоқтатамын, себебі мен көп уақытымда ағылшын тіліне бөлейін деп отырмын. Ағылшын тілі менің өз негізгі каналымның құрылған мақсаты ағылшын тілін үйрету болған. Ағылшын тіліне көбірек уақыт бөліп, көбірек сабақ жазып, ағылшын тілімен біраз айналысамын. Орыс тілі бізде біраз күте тұрады. Енді орыс тілін оқуға келген оқушылармен оған ренжімеңіздер. Сонымен келесі сабақта кездескенше аман сау болып тұрыңыздар. Өздеріңіз білетіндей, әдеттегідей маған сіздерден
лайк, дислайк керек, сіздердің пікірлеріңіз керек, және каналға қонақ болып жүре бермей жазылып менің тұрақты көрерменім болғаныңыз керек. Сонымен сау болыңыздар.